Бәріңе сәлем, сендермен бірге Ару Тока. Бүгін мен сендерге Тока-Богадан қалай тегін мебель жасауға болатынын айтамын. Егер білсеңіздер, комментарийға плюс қойып кетіңіздер. Ең алдымен бүкіл қоқысты шығарып аламыз. Енді оны басқанда заттар шығатын болады. Мысалы, мынаны бассақ, осындай сурет шығады. Енді іліп қояйық. Ал мынаны басса, орындық пайда болады. Отырып алайық. Енді мынаны басып, біз лампа жасап аламыз. Қосып сөндіруге болады. Орнына қойып қояйық. Ал енді мына қоқыстан мынандай зат жасап аламыз. Украшение десе де болады. Және соңғысы, мынаны бассақ, осындай коробка шығады. Оған қалған қоқыстарды жинап қоямыз. Осымен видео аяқталды. Ұнаса тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпа.